Қарағандыда жол жөндеу маусымы басталды. Жалпы бұл мақсатқа 10 миллиардтан астам теңге бөлінген. Карл Маркс көшесі мен 7-ші магистраль толығымен жөндейді. Ал 50 учаскілік жол қалпына келтіріледі. Ағымдағы жылы 25 учаскеде күрделі жөндеу жоспарланған. Жұмыс М14 қиылысы Бауыржан Момышұлы көшесін қайта құрудан басталды. Бұл жөндеу жұмыстары өткізу қабілетін кеңейтіп, қозғалыс қарқындылығын арттырады. Бұл көшеде жалпы жарықтандыру, сонымен қатар жол келбетін кеңейтілуі жоспарланып отыр. Жалпы қаламыз бойынша бізде 10 миллиардтан астам қаржы қарастырылған бұл жұмыстарға қала бойынша. Дәл осы кепкене бойынша, перекрестік бойынша жұмыстар 1 июльға дейін бітіреміз деп жоспарланып отыр. Бүгінде 10 учаскеде жұмыс басталып кетті. Күрделі жөндеу Карл Маркс, Магнитогорская көшесін бойымен, сондай-ақ Саранская шоседен Штурманская көшесіне дейінгі 7-ші магистральде күтілуде. Қаладағы автомобиль жолдарының 9 учаскесінде орташа жөндеу жұмыстарын жүргізу және қайта құру жоспарланған. Мердігер компания 5 жылға және тек жоғары сапалы материалдарды қолданатындығына кепілдік береді. Материалы используются с Тихоновского каменного карьера, Майгудукского каменного. Материалдар Тихоновка және Майгудук тас карьерлерінен алынды. Әлбетте асфальт, бетоны біздің зауыттыкі. Сапасы жақсы, сенімді түрде кепілдік бере аламыз. Жөндеу жұмыстары жаздың ортасына дейін аяқталу көзделген. Бастысы ауа райы бұзылмаса болғаны, дейді мердігер. Айжырқын Сисен, Даниил Тарасов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы.